Че там, жігіттер, жиналмадық па? Погода деген тема болып тұр. Біраз жүгіріп, спортпен айналысып дегендей. Е, брат, бізге адам жетпей жатыр, рамға тұрып берші. Кама, сен сумкаңа сақ қоям, брат. Е, уақыт засекать еттіңдер ма? Жоқ, и брат, любительский ғой әшейін. Аптасына бір-екі рет жиналамыз ғой. Вес тастау үшін ғой. Өзіміздің группамыз бар WhatsApp'та. Лонж деген. Е, давай, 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 е! Ох, ұмытып кеттім ғой. Бір минут қалды, последняя атака. Блин, ничего отыр, пацаны, тығу керек, е. Аналардікі сияқты манежка сатып алу керек еді, пацаны. Сары, қызыл, неше түрлі. Бес круг ойнадық қой және ешкім ұта алмады. Пацаны, фотоға түсіп алмадық па? Группаға. Е, пацаны, кім тиын жібермеді, маған Каспиға жібере салыңдаршы, елки, ан жоғыдай болып жүрмесін. Такая ла. Досым, маған да кофе ала салшы, өтініш. Бір екі күнде тиын түседі, бере саламын ғой. Все, все, давай. Горячий шоколад. Еба, досым, анау дерзкий екен, досым, а? Е, досым, сен маған алып берші, маған бір екі күнде тиын түседі, саған бере саламын ғой, білесің ғой мен. Все, все, давай, давай. Да, от души, красавчиксің, досым. Досым, 15 мың теңге қарызға береші, пожалуйста. Бір екі күнде тиын түседі, беріп тастаймын ғой. Давай, давай. Красавчик. Адик да, қарызға бір 5 мың теңге Е, берші. жоңғай, Дәурен, бермеймін мен саған. Бір ай болды ғой, бір екі күн, бір екі күн деп жүргенге. Давай, қарыздарым, қайтар, қашан қайтарасың? Бір екі күнде тиын түседі, брат, қайтарып тастаймын ғой. Ей, бері қара, бұл қап қара Шымкент, көшедегі шара бара бәрі жетеді бізді шеттетеді. Сенің жынды класстастарың. А че, классқа жаңадан практикант апай келген ба, не? Мал сестрам ғой. Арай, мына жерін түсірші. Мына жерін түсірші, Арай. Мына жерін түсірт, Арай. Е, немене бәле, жуынып жүрсей. Апай, Арай жуынып жүрсінші, айтыңызшы. Биологиядан беретін апайдың сумкасынан 5 мың теңге ұрланыпты. Қоңырауда орнына қойып қойыңдар. Апай, міне, мына жақта түсіп қалған, жаңа бізге сумкасын лақтырған, соның ішінде ақша түсіп қалған, қалған заттар өзімен кеткен. Апай, апай, мына жеріңіз, мына жеріңіз қарашы, май болып қалыпты. Асқар, тұр да сабақ айт. Шын мәнінде шын шын Е, бетіңе кіретін болды ғой, оқыса тез. Шын мәніне Орын алсақ, мен көрмей жатырмын. Давай. Ма, шутка ғой, родной. Кірген жоқ.